Құрманғазы ауданына қарасты Жұмекен ауылы жаңа медициналық нысанға мұқтаж. Қазіргі дәрігерлік орталықтың жағдайы өтенішар. Ең сорақысы амбулатория қызметкерлері жыл сайын ғимараттың шұрық тесік еденін жамап, сылақ көрмеген қабырғаларды өз күштермен реттеп келеді. Әзірге жаңа емхананың қашан салынатыны белгісіз. Әріптесім Гауһар Нұрлыбек қызымен мән-жаймен танысып қайтты. Жұмекен дәрігерлік емханасы 1991 жылы қолданысқа берілді. Күні бүгінге дейін 32 жыл ішінде мүлдем күрделі жөндеу көрмеген, материалдық базасының жаңартылмағанына да 10 жылдан асыпты. Медициналық аппараттардың да денесі. Бір дәрігер және де 6 медбике жұмыс жасайды. Бір лаборантымыз бар, осы жерден забор алынып, сосын поликлиника аудандық емханаға барылып, сол жақтан қаралады анализдер. Көп медициналық құралдардың жарамсызы бар, қолдана алмай отқанымыз бар. Нені күрделі жөндеу талап етіп отқан инструменттер. Жауын күндері ғимараттың шатырынан су кетеді. Науқастарға емдом жүргізуде қиынға соғып тұр. Мамандардың сөзінше нысанды қайта қалпына келтіру мүмкін емес. Ең тиімді шешімі жаңа ғимарат салудан басқа жол жоқ. Біздер мына дәрігерлік амбулаторияларды аралаған уақытта көптеген нелерде амбулаторияларда ескі зданиялар анықталып, оған дейін де анықталды. Өзім барып анықтап та көрдік, басшымен де барып та көрдік. Сол кездерде қазіргі таңда мына жаңадан құрылысқа ұсыныс беріліп, биылдыққа мына шағырлымен жерде шестой деген неміз бар, медпунктқа сәйкес келетін жеріміз бар. Сол жерге уже екі құрылыс басталып жатыр. Нысан апатты деп танылған, алайда жауаптылардың сөзінше жаңа емхананың құрылысы жақын күндері басталмайды. Бүгінгі еңбек шабылдау көрігіндегі авариялық жағдайда тұрған медпунктіміз бар. Оған жаңағы жобалық сметалық құжаттарын жасақтау үшін қаражат қарастырылды. Келесі алдағы жылдары еңбек шабылдау көрігіндегі медпункттардың құрылыстары жүзеге асатын болады. Әзірге жобалық сметалық құжат жасақталып, құрылыс жұмыстары басталам дегенше 90-шы жылдардың сарқыншағындай болып сақталған ескі емхана халыққа қызмет көрсетуін жалғастырады. Жаңа құрылыс 2025 жылы ғана басталуы мүмкін. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілек Хабылғұмаров, жаңалық қызметі.